Серік. Рахмет, құрметті әріптестер. Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Мен дәл қазір Нұрсұлтан қалалық мемлекеттік кірістер комитетінің Сарырық аудандық кірістер басқармасында тұрмын. Байқасаңыздар, дәл қазір қызу жұмыс басталған. Өздеріңіз білесіздер, 2020 жылдың басы бизнес өкілдері үшін жағымды жаңалықпен басталған болатын. Яғни мемлекет басшысы алдағы 3 жылда ішінара сала өкілдерін салықтан босату туралы жарлыққа қол қойған болатын. Осы 3 жыл ішінде 380 миллиард теңгеге жуық салықтан кәсіпкерлер босатылады деп жоспарланған. Міне, 9 ай уақыт өткен екен. Қандай оң өзгерістер бар? Қарапайым халық нені ескермей жүр? Бүгін осы сұрақтарға жауап береміз. Дәл қазір менің жанымда мемлекеттік кірістер комитетінің өндірістік емес төлемдерді әкімшілендіру басқармасы басшысының міндетін атқарушы Олжас Отар Мырза тұр. Олжас Мырза, қайырлы таң, күн сәтті өтсін. Алдымен ең алғашқы сұрақ, алдағы 3 жылда кімдер нақты қай сала өкілдері салықтан босатылады? Мынау үкімет басшысының тапсырмасына байланысты алдағы 3 жылда арнаулы салық режимін қолданатын шағын және орта бизнес өкілдері бұл жаңағы оңайлатылған салықтық декларация негізінде, сонымен қатар патент негізінде, сонымен бірге шаруа қожалықтары, содан кейін ауыл шаруашылық өнім өндірушілер 3 жылға салықтан босатылады. Бұлар табыс салығын төлемейді, әлеуметтік салықты төлемейді. Бұл кісілерге бірақ салықтық есепті тапсыруға міндетті. Сонымен қатар ол кісілер жаңағы жинақтау зейнетақы қорына әлеуметтік аударымдарды төлеуге қажет. Көптеген азаматтар осыны түсінбей жатады, салықтық есеп тапсырмаймын, болмаса жаңағы пенсионный фондтарын төлемейміз деп жатады. Оны төлеуге міндетті. Ал дәл қазіргі уақытта, қателеспесек, салықтық табыс салығына қатысты жеңілдік науқан жүріп жатыр. Осы туралы. Мүлік және жер салығы көлік салығына байланысты салықтық рақымшылық өткен жылы болған. Биыл соның жалғасын тауып жатыр. Себебі 1 миллион 200 мыңнан астам Қазақстан Республикасының азаматтары салық берешектерін төлемеген. Сол кісілерге жаңағы мүмкіндікті пайдалану үшін жаңағы жылдың аяғына дейін 31 желтоқсанға дейін осы мүмкіндікті пайдаланып төлеу керек. Яғни рақымшылық 31 желтоқсанға дейін. Иә, 31 желтоқсанға дейін негізгі берешегін төлесе, өсім пұлы кешірімге жатады. Мысалы, қазіргі уақытта көптеген азаматтар өздерінің көлік құралдары салықтарына аға айып еттіңіз. Жаңағы көлік құралдары салығына негізгі берешектері көп. Осыған байланысты бізде жақында жаңағы е-салық мобильді қосымшасында көрсетсеңіз болады. Менің мынау е-салық мобильді қосымшасында бізде арнайы бағдарлама жасалып шықты. Бұл салық әмиянына кіреді. Осы жерде мүлік салығында, көлік салығында қателіктер болған жағдайда осы жерде жеке сәйкестендіру нөмірін жазу арқылы ол кісілер өзінің қателіктерін жөндеуге мүмкіндігі бар. Осы бағдарламаны қосылғанына бір апта болды. Бір аптаның ішінде 1500-нан астам адам өз үйінде отырып мүлік пен көліктің жаңа қателіктерін түзеп ешқайда бармай ақ дұрыстап жатыр. Осы мүмкіндікті пайдаланып қалу қажет. Олжас мырза, көлік мүлік деп айтып жатырсыз. Қателеспесем, осы айдың соңына дейін қазақстандықтар көліктің және жылжымайтын мүліктің салығын төлеп үлгеру керек деген ақпарат бар. Бұл турасында. Бірінші қазанға дейін 2019 жыл үшін мүлік салығын және жер салығын төлеуге міндетті әр Қазақстанның азаматы. Сондықтан осы мүмкіндікті пайдаланып, бірінші қазанға дейін мүлік салығы мен көлік салығын төлеп алыңыздар, жер салығын төлеңіздер. Ол үшін ешқайда барудың керегі жоқ, ол кісілерге арнайы хабарлама жіберілген. Сонымен қатар мынау төлем квитанциясы дейміз ғой, Светка, сонымен барған сол банк қосымшалары арқылы үйде отырып төлеуге болады. Сонымен бірге көлік құралдарының салығын төлеу мерзімі 2020 жылдың 31 желтоқсанына дейін. 20 жылдың салығын. Оны да осы е-салық мобильді қосымшасы арқылы мына жерде сізде қанша қарызыңыз бар, осыны жеке сәйкестендіру нөмірін жазу арқылы бәрі көрініп тұр. Ешқайда барудың керегі жоқ, ешқандай артық қозғалыстың керегі жоқ. Бұл салық төлеушілерге жасалып жатқан біздің қазіргі мүмкіндігіміз. Сонымен қатар осы салықтық рақымшылықты пайдаланған кезде көп адамдар түсінбей жатады. Негізгі салығын төлесе болды,
үш күннің ішінде бет есебіндегі өсімпұлы шегерімге жатады. Ешқайда барудың керегі жоқ. Ал егер қарзы бар жоғын білмейтін болса, осы есалық арқылы, болмаса мемлекеттік кірістер органдарының жаңағы ресми сайты арқылы білуге болады. Егер өзекті мәселелер туындаған жағдайда біздің мемлекеттік кірістер комитетінің әлеуметтік желідегі ресми парақшалары бар. Пресстік қызмет, Facebook парақшасы, Instagram парақшасы, сонымен қатар бізде 14-14 байланыс телефоны жұмыс атқарады. Облыстар бойынша WhatsApp желісі жұмыс атқарады. Міндетті түрде қазіргі жағдайда мемлекеттік кірістер басқармасына барудың керегі жоқ. Үйде отырып бар мәселені шешуге мүмкіндік бар. Рахмет, Олжас мырза, осындай тұшымды татымды ақпараттармен таңғы уақытыңызды бөліп бізбен көрермендермен бөліскеніңіз үшін алғысымызды білдіргіміз келеді. Қадірлі көрермен, аталған қосымшаны ұялы байланыс телефоныңызға жүктеп алып, үйде отырып та мемлекет алдындағы салықтық берешегіңізді төлеуге мүмкіндік бар. Сондықтан да уақытыңызды тиімді пайдаланыңыз дегіміз келеді. Әріптестер, бар ақпарат осы, сөз сіздерде.